Австралияның терроризмге қарсы күрес полициясы сейсенбіде шабуыл ұйымдастырмақ болған екі күдіктіні ұстады. Тұтқындалғандардың Ирак пен Сириядағы лаңкестік топқа қатысы болуы мүмкін. Сонымен бірге олардан суық қару мен шабуылдың мән-жайы көрсетілген бейне жазба тәркіленді. Кейбір мәліметтерге қарағанда қылмыскерлер көшеде жүрген адамдардың бірінің басын кеспек болған. Ұсталғандар бүгін сот алдында жауап береді. Тергеу кезінде аңшының пышағы, балта, террористік ислам мемлекеті ұйымының туы және бейнежазба тәркіленді. Ұсталған екі адам шабуылды кеше жасамақ болған.